1937 жылы басталған қанды қырғынға биыл 81 жыл толып отыр. Сталиндік репрессия қазақтың бетке ұстар, ұлт зиялыларын түгел құрып, өзіндік даму бағдарынан айрылған халықтың есеңгіретіп тастады. Алайда зұлмат заманның бұл оқиғасы әлі де лайықты саяси бағасын ала алмай келеді. Қызылдар қырғынның қалай жүзеге асқанын тілшіміз Жанар Жолтаева суреттеп көрген еді. Шетел интервенциясы шабуыл жасаса, позицияны билікке келтірмеудің барамалын жасаған Сталин кеңестік жүйенің жауларымен аяусыз күрес жүргізуге білек сыбана кірісті. Халық жаулары, отанын сатқандар, шетел шпиондары деген айыппен 25 мың адам ату жазасына кесіліп, тағы 120 мыңы сотталып абақтыларға тұтқындалды. Саяси бюро 1937 жылдың 5 шілдесіндегі шешімімен ұсталғандардың әйелдері мен балаларын арнайы лагерге қамауды бұйырды. Сотталғандардың құжаттарын толық бере бермейді тергеушілерге. Тек қана тағылған айыпты береді, шығарылған үкімді береді. Арасындағы түрлі зерттеулер, тергеулер оның бәрі жабық. Мұның соң бірі ашылу керек. Жалпы мына сол кездегі құпия полицияның қалай жұмыс істегенін ашатын құжаттар ашық болу керек. Сонда ғана біз көп шындыққа көз жеткіземіз. КСРО-да 53 лагерь құрылды. 425 колония, 2000 арнаулы комендатура жұмыс істеді. 30 мыңнан астам түрме болды. Халық жауы деп айыпталғандар бұл орындарда азапты жылдарын өтеп шықты. Көбі дүниенің жарығын көрмей сол орындарда жапа шекті. Қазақстанда да Карлак, Степлак, Алжир деген атпен 3 лагерь құрылды. Тек бір Карлакта саяси қуғын сүргінге ұшыраған 1 миллионнан астам адам отырды. Олардың бәрінің фамилиясы белгілі. Тізім жасалғаны белгілі. Сталиннің мысалы атылатындарды қызыл қарандашпен, атылмайтындарды көк қарандашпен белгілі отырған арық үйінде көрсетілген. Атылғандардың дені қазақтың бетке ұстар, көш бастаушы, ағартушы, ұлттың көсемі болуға лайық алаштың ардаулдары еді. Қылышынан қаны тамған Қызыл империя кесапатының көрінісі ардақтыларымыздың жүрегіндесіз, беттерінде терең әжім қалдырды. Тергеудің адам төзгісіз жағдайда болғанын мына суреттерден ақ байқауға болады. 1937-1938 жылдардағы зұлмат заман репрессиясы иесі қазақты будай түсті. Кеңестік Қызыл империя қазақтың мәйегін дәл осылай отап кетті. Жанар Жолтаева, Ринат Абулхаиров, Информбюро, Алматы.